Адам да ағаш сияқты, тамырын теренге жаяды. Тамырдан нәр алған бұтақтай болып, өсіп өдеді. Жапырақтары жайқалған алып бәйтеректің шежіресі де тереңнен бастау алады. Алайда ол өзін көшпенділердің ұлы мұратын жалғап келе жатқан қазақ деген елдің от мінезді ұланымын деп есептейді. Саяхатшы, тарихшы археолог Арман Омар Қожаев «Кең дала» жобасының жаңа маусымында. Какой атрибут является символом? Қандай атрибут императордың немесе патша билігінің нышаны болып табылады? Тиграхауд сақтарының атауы немен байланысты? Ұлттық киімнің қай бөлігі ең этнографиялық, белгілі бір тайпаға тән болып келеді? Бұл шығарылымда қандай тақырып болатынын айту үшін біз аздаған эксперимент жасаймыз. Чтобы подсказать, о чем пойдет разговор в этом выпуске, мы проведем небольшой эксперимент. Итак, конечно, все уже догадались. Разговор пойдет о головном. Әрине, бәріңіз аңғарғаныңыздай, бүгін бас киім, анығы Орталық Азия халқының ұлттық бас киімдерін айтып, тарихын, рөлін, мағынасын, ерекшелігі мен ұқсастығын білеміз. Бұл үшін бізге ұлттық киімдердің тарихы бойынша халықаралық сарапшы, археолог-реставратор Татьяна Крупа көмектеседі. Эксперт по истории костюма, археолог-реставратор Татьяна Крупа. Татьяна Крупа, тарихшы, археолог-реставратор, Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар педагогикалық университетінің Омай Марғұлан халықаралық орталығының ғылыми зерттеу зертханасының жетекшісі, Global Heritage Fund сарапшысы, Ұлыбританиядағы костюм мамандары қоғамының және Еуропа археологтар қауымдастығының мүшесі. Если говорить о символах власти, у разных народов. Егер билік символы туралы айтсақ, заманына қарай әр халықтың бас киімдері әртүрлі болған. Бұл зерттеу үшін тамаша тақырып. Мысалы, европалықтарда қымбат тастармен, металмен көмкеріліп, тәш түрінде тоқылған дөңгелек бас киім болған. Мұны кескелген қазіргі европалық мұражайдан көруге болады. Ал Азияға келетін болсақ, билік басындағылар сәлде киген. Это можно наблюдать в любом современном европейском музее, который можно посетить. Если говорить об Азиях, то символами власти были тюрбаны, например. Европалықтар даланың текті адамдарымен кездескенде бас киімін шешіп, құрмет көрсеткен, ал қыр адамы мұндай әдепті түсінбеген. Ал екінші жағынан олар елшілердің беделін түсіргісі келгенде бас киімін шешуге мәжбүрлеген. Бұл елшілерге деген құрметтің жоқтығын көрсеткен. Мұның соңы көбінесе соғыспен аяқталды. Что делали? Заставляли их снимать головные уборы. И это было колоссальное неуважение к послам, которые часто чем закончились? Войнами. Если говорить о древности, то можно прекрасно. Егер ежелгі заман туралы айтсақ, онда антикалық күлтәжді кию дәстүрі есімізге түседі. Археолог тарихшы ретінде бұл тақырып жаныма өте жақын. Римдіктер күлтәжді кигенді ұнатқан, императордың шеруін еске түсірейік. Екі дөңгелекті күйме арбаның артында міндетті түрде алтын күлтәжді ұстаған адам тұрды. Юлий Цезарь да мұндай алтын күлтәжді кигенді ұнататын. Жас ұлғайған сайын ер адамның шашы түседі ғой. Бұл Юлий Цезарға ауыр тиді. Ол туралы Плутарх пен Светоний сияқты ежелгі авторлар жазды. Бұған қоса байырғы кезде гүлтәж жерлеу рәсімінің нышаны болған. В античности являлся символом и погребальной атрибутикой. Ал ежелгі дәуірде олимпиада чемпиондары басына лавр гүлтәжін киді. Да, одевали на голову лавровый венок. Иә, өте дұрыс, лавр гүлтәжі. Рим тарихында гүлтәж жеңімпаздың мәртебесін білдіреді. Сондай-ақ бұған сәйкес келетін алтын жіппен тоқылған
тога пальматы деп аталатын тағы бір сырт киім болды. Бұл қазір біздің студияда тұрған киім сияқты алтын жіппен кестеленген. Енді өзіміздің аумақтағы биліктің нышаны туралы айтсақ, ерте темір ғасырына жататын скиф сақ дәуірі ойға оралады. Нашей территории, то это огромная скифосакская общность, то есть ранний железный век. Когда реконструктор этого головного убора осы бас киімнің реконструкторы Данияр Байдаралин, оны маған сыйлап басыма кигізген кезде, сіз енді тәңірмен байланысы бар нағыз сақсыз деп айтты. Себебі бұл бас киім тауды бейнелейді. Потому что этот головной убор символизирует мировую гору, на вершине которого находится божество. Все реставраторы, с которыми... Мен тілдескен барлық реставратор бір ауыздан қызыл түс сақтардың, тиграхауд сақтарының сүйікті түсі болғанын айтады. Олар оны барлық жерде қолданды, киімде, тұрмыстық затта, зергерлік бұйымда тіпті, қабірде қызыл түске боялған. Бальные камеры тоже окрашивались в красный цвет. Дело в том, что... Скиф сақ дәуірінде қызыл түсті биліктің символы ретінде құт-берекенің, күннің салтанатты өмірдің нышаны деп өте жақсы көрген. Торжество жизни. Я вот с красным, знаете... Қызыл түсті мен қанның түсі деп айтар едім. Ал қан дегеніміз не? Бұл энергия, бұл өмірлік қуат. Сондықтан қызыл киімді адамда күш қуат көп болады. Жизненные силы. Так это... Бұл жерде қарама-қайшылық жоқ. Қанда түсте өмірдің символы. Ол тек жақсы жағынан сипатталады. Носит только позитивную нагрузку. Возраст его... Оған шамамен 3000 жыл болған. Иә, шамамен солай. Бұл қандай да бір қазіргі заманғы бас киімдер жасауға үлгі болды ма? Более современных головных уборов. Вспомним опять-таки наших алтын адамов, которые у нас несколько на территории Казахстана найдены, и в том числе женские погребения с высокими каркасными головными уборами. Қазақстан аумағынан табылған бірнеше алтын адамды және сәукелелі әйелдер жерленген қорымдарды тағы бір еске түсірейік. Бұған ұқсас биік сәукеленің бірнеше түрі бар. Оларда бір-бірімен жалғастық бар. Мәселен, Тимур Смағұлов тапқан Қырым Алтынбеков қалпына келтірген Үржар ханшайымы мен Есік қорғанындағы алтын адамды алсақ, орта ғасырда одан әрі қазіргі Орталық Азияны және ең әуелі қазақ этнографиясын көреміз. Қимақ, Қыпшақ немесе Алтын Орда кезеңіндегі көптеген тарихи деректерде де төбесі биік бас киім туралы айтылады. Мен мұның бәрін тек моңғолдардың ықпалынан деу дұрыс емес деп ойлаймын. Или же, допустим, Золотардынского времени, где очень много накопленного материала, мы опять упираемся вот эти высокие каркасные головные уборы. И очень неправильно, в моем понимании, сводить это все исключительно с монгольским так называемым влиянием. С одной стороны, мы имеем вот эти сапогообразные боки, которые приходят к нам с традиции золотардынской, приходят с юаньской территории. А с другой стороны, мы ведь знаем и не сапоговидные вот эти вот головные уборы. Бір жағынан бізде алтын орда дәстүрінен юань әулетінен келе жатқан әйелдердің етік тәрізді бокка деген монгол бас киімі бар. Ал екінші жағынан алтын орда заманына жататын бас киімдер етік тәрізді емес екенін білеміз. Менің зертханамда сондай бас киім бар. Оны Павлодар облысының аумағынан Марғұлан орталығының директоры Тимур Смағұлов қазба жұмысы кезінде мұқыр қорымынан тапқан. Ол барлық бөлшектері қаз қалпында сақталған жалғыз археологиялық бас киім. Мен оның үлгісін алып біріктірілген бөлшектері көріну үшін аздаған реконструкция жасадым. Ол етік тәрізді бокка бас киіміне ұқсамайды, бірақ моңғол дәуіріне дейінгі 12-13 ғасырдағы шығыс Европаның Қыпшақ мәдениетіне тән барлық белгі бар. Ал егер біз осыны әрі қарай терең зерттесек, бас киімнің құрылымы әшекейі сақталған қазіргі қазақ этнографиясына келіп тірелеміз. Көрдіңіз бе? Бірақ бұл тұрғыда ешкім осы тақырыппен айналысқан жоқ. Шлейфы, который сохраняет декор, который сохраняет саму архитектуру этого головного убора. Но этой темой никто в таком контексте не занимался. Именно сәукеле вдохновляет на творчество. Дәл осы сәукеле той көйлегін тігетін смерлермен қатар қымбат әшекеймен безендіретін зергерлерге шабыт береді. Драгоценную огранку. И замечательно. Бұл деген керемет қой. Өйткені бұл бас киімнің белгілі бір қасиеті бар. Ол этнографиялық дүниетаныммен байланысты екенін де білеміз. Несмотря на то, что девушки одевали... Қыздар оны өмірінде бір-ақ рет, ерекше жағдайда кигенін білемін. Тұрмысқа шыққан кезде ғой, қазақтардың кейбір субэтникалық тобының қыздары оны тұңғыш баласын босанғанға дейін бір жыл бойы киген. Ну вот вам как специалисту по истории... Ұлттық киімді зерттеуші ретінде, сәнгер ретінде,
жерде сәукеле туралы қандай қызықты деректерді білесіз? Самым интересным или там сакральным, о чем вы начали говорить в сәукеле? Вы знаете, не так давно мне повезло. Білесіз бе, жақында бір сәукелені киіп қарадым. Кисем бе, кимесем бе деп көп ойландым. Бірақ неліктен батылдық танытып қолға алғанымды айтайын. Мәселе мынада. Бас киім киген кезде қалай жүру керек, қалай сәлем салу керек деген сияқты көп нәрсені түсіне бастайсың. Сәукеленің биіктігі ең кемі 70 сантиметрден басталады ғой. Ал салмағы 2 келіден 8 келіге дейін жетеді. Егер күміспен әшекеленсе, онда бұл шамамен 8 келі. Денеңізді тік ұстайтын боласыз. Еңкейіп, бүкірейіп жүре алмайсыз. То есть ты становишься прямее. Саукеле всегда красный имеет, потому что свадебность, парадность. На красном цвете золотая серебряная вышивка смотрится безумно. Саукеле әрқашан қызыл түсті болады. Себебі бұл түс тойды сән салтанатты білдіреді. Қызыл түсті матада алтын күміс кесте әрдайым керемет жылтырап әдемі көрінеді. Вильгельм Рубрук сәукеле киіп атқа мінген әйелдерді сипаттап жазған. Енді елестетіп көрейші, ат желіп немесе жорғалағанда бас киім ұшып кетпес үшін бекіткіші болатын шығар деген сауал туындайды. Меніңше болуы керек. Қазір сол үзіндіні латын тілінен аударумен айналысып жатырмын. Жазбада біршама дәлсіздік бар. Мысалы, ол аң терісінен тігілген бөрікті ұстап тұратын биік бас киімді сипаттайды. Аудармашы теріден тігілген бөрікті альмуция деп аударған. Рубрук 13-ші ғасырдың басында өмір сүрген. «Үш ноян» фильмін барлығы көрген шығар. Кардинал Ришеле жамылғымен жүреді ғой. Міне, альмуция деген сол. Ол матадан, жүннен және кез келген нәрседен жасалуы мүмкін. Бірақ бұл аудармадағыдай теріден тігілген бөрік емес. Мен қазір осы туралы көлемді мақала жазбақшымын. Адамның не айтқысы келгенін мұқият оқып түсінуіміз керек. Буду готовить большую публикацию. Надо внимательно читать и понимать, что хотел сказать человек. Бөрік казахский национальный. Бөрік қазақтың ұлттық бас киімі. Әрине, оның ер мен әйел адамдарға арналған түрі бар екенін білесіз. Айтпақшы, қазақтарда бөрік сөзі, яғни қазақтың бас киімі туралы жиі айтылатын көптеген мәдел бар. Мысалы, кісінің көркі киімінде емес, білімінде деген мақал бар. Бөрікті не суди человека по шапке. Это тоже достаточно старая разновидность головного убора традиционно. Бұл да ұлттық бас киімнің көне түрі. Егер кеңес кезіндегі әйелдердің сәнді бас киімін еске алсақ, телпек ойға оралады. Бұл да орта азиялық дәстүрлі этнографияға қатысы бар сәнгерлерден алынған. Оған таңғалатын ештеңе жоқ. Верх, конечно, этого головного убора, хоть мужском, хоть женском исполнении, делается из дорогих тканей. Потому что, как правило, такой головной убор предполагает либо парадный камзол. Бұл бас киім ер адамға болсын, әйел адамға арналса да, төбесі қымбат матадан жасалған. Өйткені әдетте мұндай бас киімді той-томалаққа киетін камзолмен, шапанмен, тіпті ішік тонмен де келістіріп киген. Әйелдердің бөрігі сәнді кестелі болса, ер адамның бөрігі қарапайымдылау болып келеді. Айтпақшы, тарихта мұнамақтың бөрігі күлкілі бас киім болды. Бұл ер адамның емес, әйелдің бас киімі. Бірақ қандай да бір себеппен ер азаматтар билігінің нышанына айналды. Мұның себебі неде? Бұл Московияның мемлекет ретінде қалыптасу кезеңі еді. Шамасы кінәздіктерде белгілі бір себептерге байланысты шеберлердің аздығынан осындай қарапайым бас киімдер тігілсе керек. Мастеров, может быть, в этих княжествах не хватало по ряду причин и умельцев таких, когда попадали вот такие необычные. Бұл олар үшін импорттық зат болды. Импортная дорогая вещь, которая по одной из версий привезла одна из, как говорится. Бұл сырттан келген қымбат затты бір деректерде тұрмысқа шыққан ханым алып келген. Мұндай бас киімдерді мирас етіп қалдырып отырған және олардың таң қалдырғаны соншалық, баламасы жоқ осындай тәжбен бірінші орыс патшасының өзін таққа отырғызуға болады деген. Киіммен сән тарихы тұрғысынан онша емес, бұл диссонанс. Бірақ бұл Юлий Цезарьдың гүлшоқтары сияқты деген өлеңдегі сөзді алып тастай алмаймыз ғой. Это диссонанс, ну из песни слов не выкинешь. Это как вот с венком Юлия Цезаря. Давайте спустимся с парадной высоты на землю и поговорим про самый популярный. Қанеке, енді барлық түркі халқы үшін ең танымал әрі символдық бас киім тақия туралы сөйлесейік. Тюбетейка деп орыс тіліне түркі сөзінен енген. Тюбе сөзінің түркі тілінен аударғандағы мағынасы төбе деп аталады. Бірақ әр түрлі халықтың бас киімге қатысты өзіндік тілдік нұсқасы бар. Бізде қазақтарда ол тақия деп аталады. Тюбетейке. У нас у казахов она называется такия.
они все уписываются вот в эти вот круглые. Олардың барлығы осындай дөңгелек пішінді бас киім болып келеді. Өзбектерде дупи, қырғыздарда тубетей, қырым татарларында фес. Айтпақшы, бұл әйелдердің фесі. Көпшілік фесті ер адамдарға арналған деп қателесет. Это мужской атрибут. Вот перед вами классический крым-татарский фес работы. Мінекей сіздің алдыңыздағы әйгілі тігінші Эльмира Катаканың классикалық крым-татар фескісі. Крым-татар махломасы да тура осылай көрінеді. Оны жай адам емес, крым-татар бас киімдерінің жетекші маманы, диссертасы қорғаған Ольвия Аблаева сыйлады. Тех лет, когда надо одевать нейтральный цвет, а поэтому я выбрала. Қазір мен бейтарап түсті киім киетін жастамын. Сондықтан өзіме осы түсті таңдадым. Фестің бұл бөлігі эпелик деп аталады. Міне эпелик. Мұнда көбінесе күміспен зер салынған. Ал енді елестетіп көрейік. Орта ғасырлық европалық саяхатшылар мұны өзінің дүниетанымымен қабылдайды. Солай ғой. Әрі оны тәжірибесінде қарастырады. Бүгінде мұны көптеген қырым татарлары киіп, үстінен марама жамылады. Бұл ерекше ақмата, кестелі салтанатты мата деуге болады. Назовем ее так, вышитая, корпорадная. Я обратил внимание, что вот у нас три разные. Бізде әртүрлі пішіндер бар екенін байқадым. Конус пішіндісі сіздікіндей дөңгелек. Бұл тегіс қой. Үстіңгі жағы да тегіс пе? Мынадай бұрышпен, мұның төрт бұрыштысы да болатынын көрдім. Әдемі бүктелетіні ме? Тағы басқа түрлері бұл немен байланысты? Понятие красоты присуще разным. Сұлулық ұғымы әртүрлі. Зер салу дизайнерлік түрлі тәсілді қажет етеді. Часто разного подхода, ну, дизайнерского. Формы тюбетеек могут быть совершенно. Тақияның пішіні тіпті бір елдің өзінде әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, Тәжікстанның оңтүстігінде дөңгелек пішінді токи ер адамға арналған, ал солтүстікте ол төрт бұрышты. Міне, сол жерде Тәжікстанда токиге қарап адамның қай аймақтан екенін білуге болады. В форме токи можно понять, из какого региона человек. Ну, так это ж как бы замечательно. И это... Бұл деген тамаша ғой. Бұл Өзбекстанда және басқа елдерде де солай. Визитканың бір түрі. Сондықтан әр аймақ өзінің адамын жазбай тану үшін солай тіккен. Это отличное, чтобы свой-своего мог увидеть. В Узбекистане. Өзбекстанда ашық түсті әшекеленген тақияны қыздардың киіп жүргенін көрдім. Такие яркие, расписные. Я думаю, что в Казахстане. Менің ойымша, қазақ этнографиясында да қыздар осындай тақия киген, олардың да аймақтық ерекшелігі болды. Они тоже имели региональное значение. Сама форма головы. Бас киімнің өзінің әрине символдық мәні бар. Оның немен безендірілгенін және онда қандай өрнектер бар екенін айтпағанның өзінде солай. Бас киімдердің нышаны туралы толығырақ айтасыз ба? Не, вот на тему символизма головных уборов. Когда мы говорим, что шанырак – это голова юрты, такой же встречается, да? Біз шанырақты киіз үйдің төбесі деп айтамыз. Сол сияқты бас киімде дөңгелек пішінді болып келеді. Бұл үстемдіктің, бөліктердің бірігуінің нышаны. Символизм верховенства, значимости, объединения частей. Тюбетейк, тақияны тілгөзден қорғау үшін тұмармен безендіру керек. Там от злых духов, от сглаза. Вы знаете, так оно и есть. Дело в том, что все, что находится на головном уборе... Я дұрыс айтасыз. Мәселе мынада, бас киімге тігілген көміс тиынақшалардың өзі тұмар болып есептеледі. Әдетте ақықта асыл таспен көміспен әшекеленген түркмен халқының бас киімін алсақ, тастардың көзден қорғайтын қасиеті өте күшті. Мұның бәрі қыздардың бас киімінде болған. Сәукеледе де көптеп кездеседі. Қазақтар бас киімге үкінің қауырсынын таққанды жақсы көрген. Бірақ бұл басқа құстың қауырсынын қолданбады дегенді білдірмейді. Сегодня вспоминали тоже защитные функции. Перья, которые очень любят казашки. Это, как правило, перья филина. Но это не значит, что не используются другие перья. Егер қайтадан жазбаша деректерге үңілсек, Тимур Клавихоның замандасы болған саяхатшы Самарқандтың тойын сипаттап жазған. Мен жақында осы үзіндіні қайта аудардым. Сол кезде Тимурдың әйелі Каньоның ұлттық киім кигенін көреміз. Онда зергерлік әшекейлермен көмкеріліп кестеленген тақия тәрізді бас киімнің бір түрі сипатталған. Міне сол сүйір тау сияқты қауырсын адамның бетін көлегейлеп тұр дейді. Меніңше шынтақтан да ұзын бұл тауыстың қауырсына болуы мүмкін. Қазақстанда аралай жүріп кішкентай балалардың киіміне қауырсын қадап қойғанды көрдім. Перья, которые больше локтя длиной. Поездив по Казахстану, я такое видела, когда маленькие детки, они носят там пришитые перышко, всегда носят это все. Получается, голова. Демек, бас киім ер адамсыз ба, әлде әйелсіз бе, солтүстіктенсіз бе, немесе оңтүстіктенсіз бе, мәртебеңіз бар ма, жоқ, қарапайымсыз ба дегенде әлеуметтік тапқа бөлмейді ғой. При хане узбеки орда принимает ислам,
в мечеть мужчина входит в головном уборе в обязательном порядке. Да. Өзбекхан тұсында орда исламды қабылдады. Мешітке ер адам міндетті түрде бас киіммен келетін. Ал қазір бізде ақ түсті бас киімдер көбейді. Мешітке киіп баратын бас киім ер адамдар үшін киелі. Бұл ислам дәстүрімен байланысты. Қырғыздың ерекшелігін еске түсірейік. Бұл керемет қызықты бас киім. Басымызға 25-30 метр мата оралады. Бұл бас киімде мүсіннің түзу болуына септігін тигізеді. Қазақтың кимешегін айтса, оның үстіне сәлде оралады. Түркі халқының дәстүріне үңілсек, сүлгі сияқты матадан жасалған украиналық рушник бас киімдері ойға оралады. Бұл да өңірлік сипатқа ие. Жас ерекшелігіне қарай тігілген. Яғни бұл кросс мәдени құбылыс. Бас киім арқылы қай өңірден, қандай отбасыдан шыққанын дегендей, әйелдің бүкіл өмір баянын білуге болады. Тоже региональный. Точно та же возрастная группа будет. То есть это кросс-культурное явление. И по этим головным уборам можно прочитать часто всю биографию женщины. С какого рода она вышла, из каких краев она пришла. Этот кимешек на мне выполнен по образцу оригинала, старинного кимешека, которому более 100 лет. Менің үстімдегі бұл кимешек 100 жылдан асқан ескі кимешектің үлгісімен жасалған. Аймақтың өзінің ерекшелігіне орай, кимешектің үлгілері әртүрлі болады. Кимешекпен әрқашан күндікті дұрыс кию керек, кейде оны сәлде деп те атайды. Күндік сөзі күн сөзінен шыққан, яғни ол күнді бейнелейді, күнді өзіне қабылдайды. Қазақтарда әйелдерге қатысты күндіктері қайқайып деген сөз болды, яғни әйелдің күндігі биік болса, оның мәртебесі де жоғары болған. То есть, когда высокий күндік на женщине, он ей передавал статусность. Қазіргі кезде 21-ші ғасырда технологиялар, гаджеттер, интернет әлемінде мұның бізге қажеті қанша? Шынымды айтсам, интернет пен бас киімдер арасында ешқандай қарама-қайшылық жоқ. Қазір әмбебап бейсбол қалпақтары бар ғой. Когда-то я привезла из Казахстана бейсболку, расшитую казахскими орнаментами, выполненную из войлока. С одной стороны форма, которая пришла заимствована, но с другой стороны... Бір кездері мен Қазақстаннан киізден жасалған ұлттық ою өрнектермен кестеленген бейсбол қалпағына келдім. Бір жағынан бұл көшірілген үлгі, бірақ екіншіден бұл бас киімді тіккен шебер дәстүрлі дүниелерді сақтаған. Мұнда ешқандай да керек-арлық жоқ. Мен бұл жерден ешқандай диссонанс көріп тұрған жоқпын. Керісінше, бірін-бірі толықтырып, киімге әр беріп тұр. Тура сол сияқты мен орамал тағаламын. Дәл солай, джинси шалбар киген ер адам қалаған бас киімін кие алады. Тақия немесе бөрік дегендей. Қыста тымақ, малақай киесіз. Павлодарда қыста -45, ал тымақ суықтан қорғану үшін таптырмас керемет бас киім. Неліктен заманауи киіммен бірге осы бас киімдерді кимеске? По современный костюм, в котором я сижу, этот головной убор. Во-первых, это красиво. Во-вторых, это индивидуально. Вы знаете, в современном мире вот этой колоссальной информации огромной, очень важно, чтобы мы понимали, где наши корни. Вот, допустим, сейчас молодежь... Біріншіден бұл әдемі, екіншіден өте ерекше. Білесіз бе, қазіргідей орасан зор ақпараттық әлемде түп тамырымызды білу өте маңызды. Қазір жастар сұр, ақ, қара түстерді, оверсайз стиліндегі киімдер жақсы көреді. Сән әлемінің зерттеушісі ретінде менің түсінігімде бұл күңгірт солғын түстер. Үлкен мегаполистерде ақ қара сұр түстер басым, сондықтан көңіл күйім нашар болған кезде әрқашан ашық түсті орамал тағуға тырысамын. Мысалы, киалаги орамалын. Сондықтан адамға қуат беретін түс өте маңызды. Традиционный киалагай, например. Поэтому это очень важно, чтобы был цвет, который давал заряд бодрости. Япония. Жапония ең озық технологиялардың отаны, бірақ кимоно және тағы басқа көптеген ұлттық киімнің арқасында күншығыс елі біздің санамыздан ерекше орын алды. Әлем елдері ең алдымен біздің мәдениетімізге, салт-дәстүрімізге қызығады, өйткені бұл біздің болмысымызды білдіреді. Будем помнить об этом.